анда деген мына жынды ағартуға келсек, ол деген жаңа көру, есту, сөйлеу, ойлау қабілетімен байланысты ғой. Төрт жын бастан кіреді. Бастан төртеу. Соны ағартсақ, біздің өрісіміз қалыңдай бастайды. Сосын деген қалған төртеуі жыныстық аяқтан. Иә, енді бұны былай түсінірек та, жалпы шариғат дегеннің өзі кезінде ата-бабаларымыз айтқан, ой, мынау Окашата сахабалар енді кезінде осыны естіген ғой. Мына осындай кітап түседі, кітапты алып келетін пайғамбар болады, соңғы пайғамбар болады деген алдына хабар келген, аманаттап кеткен. Біліп отырған. Сол кезде айтты, мына төртеуін түгел деген халық пайда болды деп сөйтіп іздеп шыққан ғой. Сонан Бәдір соғысына қатысқан 3000 сарбазбенен 30 сахабамен 2 әйелмен барған. 2 әйел сол қазір біздің хижаб дейтін көзі кимешек киіп барған, хижаб сонан шыққан ғой. Ол кезде олар жалаңбас жүрген, қалай жамылуды білмеген. Мына кимешектің өзін артынан ол хижаб соның бір несі ғой, баламасы. Сосын бірақ осылардың бәрі қазір сол сахабалардың да біз зиратын білмейміз, бәрін жоғалтып алып 5-6-дан басқа. Ерғоян сахаба, мынау Құттықожа сахаба, Анас сахаба бар, сосын Сәду сахаба, осындайларды ғана білеміз, қалғандардың бәрі әлі тарихта жоғалып кеткен. Енді ол пайғамбардың жүзін көрген адамдар ма? Пайғамбардың жүзін көрген, мөрін сүйген бірінші Укаша сахаба. Оның аманатын алып 450 жыл жасаған, оны Арыстан баба сахаба. Арыстан бабаның сахабаның аты басқа енді бірақ, ұлты тәжік. Енді сөйтіп осы сол кезде айтқан пайда болғанда, бұлды былай баға берген. Бұлар төртеуін түгелдеуші деген. Төртеуін түгелдеуші. Яғни бастағы ойлау, көру, есту, осы сен айтқан осы төрт нәрсені осы шариғат арқылы біз не қыламыз? Біздің ойлауымыз, көруіміз, естуіміз, сөйлеуіміз, осы төрт нәрсе мына Құран үнімен оны тәуелді. Бірақ онан кейінгі соңғы кезде Алланың елшісі айтқан ғой. Бұна бір соғыстан келіп сахабалар бәрі мақтап атқан ғой. Біз керемет жауларды қырдық деген кезде. Сонда Алланың елшісі тұрып айтқан, сендерге бұдан да үлкен соғыс тұр еді. Ол соғыстан қиын болады деген. Ол қандай соғыс деген кезде, ол өзің нәпсіңмен күресу дегенде, қалған төртеумен күресу. Қалған төртеумен күресуді араб халқы жеңіп қалатын болсын, арабтар халқының қазір осындай ауыр айнандай болған себебі, құмда тұратын себебі, судың аз болуы, осылардың бәрі айналып келгенде сол мына төрт дені олар бәрі тәрбие алмайды. Оған не болды? Оған көкберлік керек болды. Оған мына қазақтағы мына аққу, мына сұңқарлық керек болды. Осындай халық бар деп, соны 104-ші сүреде, Ниса сүресі 104-ші сүреде оны соны айтқан, ей, Мұхаммед, оларға айт, сендердің деген арабтарға айтқанда, сендердің күткендеріңді күтпейтін халық бар. Оларды іздеуден шаршамаңдар деген. Сол түркі халқы, қазақ халқы. Оларды іздеуден шаршамаңдар деп. Сондықтан ана арабтар келіп бізге дін тарат деген ақымақтықта, оны бар, өзіміз бар, алып келдік. Өзіміз алып келдік оны. Алып келдік, біз дайын бол. Енді ол кезде қазы жерінде жоңғарда тұрып, басқада тұрып, аралас тұрды ғой енді әртүрлі. Енді солармен сол кәпірлермен соғысқан шығар, бірақ қазақтармен негізі ол ешқандай соғыста болған жоқ. Бізге ешкім дінді үйреткен де жоқ. Біз өзіміз алып келдік. Бізге алып келген жоқ олар. Біз барып келдік. Сонан кейін осы төртеуді түгілдейтіндің негізінен төртке бөлінді шариғаттың өзінің. Масқапқа, төрт масқапқа. Біреуі сөздің несін алып кетті. Сөздің несін. Біреуі де мына көргеннің бәрін деп кетті. Біреуі естігенді алып кетті. Біреуі мына ойды алып осылай. Көрдің ба? Осы алыпта сонан төрт масқап пайда болды. Төрт масқаптың өзі соңа пайдан. Енді айтсам мынау көргеннен жазбайтын ол ханафи масқабы. Көзбен байланысты. Мына ханафи масқабы деген көзбен байланысты. Қалай көрді, сол бітті ол енді. Ол ар жағында ойланбайды. Онда бір сөздің бәрі арабқа байлай береді да аппаратта. Міне осындай төрт сонда Алланың елшісі айтқан ғой, сендер сахабалық жолды ұстаңдар деген. Сахабалық түгендейтін қазақ болыпты. Қазақ болыпты ғой, сол төртеуінде төрт масқапты түгендейтін қазақ болыпты ғой. Енді оның ар жағында қазіргі біздің мына шайтан жамағаттың үлбіс ұрпақтан шыққан ана діни алауыздық деген, сол алауыздықты меңгеретін де қазақ халқында болды ғой. Алтау араз болса ауыздағы кетеді деп, мына алты ақылдың алты чувство дейді, мына шестой чувство, сол алты ақылменен байланысты, сол алты сезімді меңгеруді ойлау қабілеті ғой ол. Алты менен ойлану.
Алтымен ойлануды сол қазақ халқында тұрып, мінекі осы бізде тұр ғой, оны 6 арыс дейді. Жалпы 7 арыс. 7-ші арыс төртеуді түгел дейтін, 6 арыс қазақтан ғана тұр. Біздің қазақ негізіміз ғой, мен сонда біздің дәстүрімізде тұр, біз сонда оның бәрі діннің өзі 3-ақ нәрседен тұрады. Қажырлықтан тұрады. Оны яссы деп атаған, қажырлықты. Яссауи дегеннің өзі сол қажырлық. Екінші, оны сүйіспеншіліктен тұрады. Оны Мұхаммед деп атаған. Сүйіспеншілік. Міне, ол сүйіспеншілік деген осы бірінші қажырлық болмай, сен ешқашанда төртеуіңді түгелдей алмайсың. Нәпсіңді меңгермей. Сен сол оны ойыңды жетілдірмей, сен ешқашанда төртеуің түгелдемейді деген. Дін деген енді қазақ жерінен басталды ғой. Оның қазақ жерінен басталғанын, анау тұрған Үкаша Сақыбаның басындағы бұлақтың араб жерінен соңы шығып тұрған көрсетіп тұр ғой. Бұлақтың негізі тұрған қазақ жерінде тұр ғой. Үшінші, Мұхаммедтен кейін ғана ол ақиқат, ол Інжіл тұрады. Оны не дейді? Оны Ғиса деп атаған. Міне осындай 3 нәрседен ғана тұрады дін деген. Бар айналып келген кезде, бар нәрсені мен жұп пармен жараттым деген Алланың үкімі ғой енді. Осы өзімізде тұрған құндылықты, өзіміздің қазақтың осындай тектілігін қалайда жоғалтуға, соны көрсетпеуге тұрып атқан осы кезде қазір отырған Назарбаев кезінде құрылған билік күні оны қазір жалғастырып Тоқаев мырзалардың өзі осы бірге сонда ертең бұлар сонда қазақта өздерінше біз атақты болып қаламыз деген олар масқара болып немере шөберінің тіптен ол жалғаса бетіне түкіретін жағдайға келді. Бірақ оны түсініп отқан жоқ қой. Отырған ақын жазушаны кәріматтардың өзі ертең осының бәрін сұрауы бар екен. Біз мазақ болдық деп өткенде неге түсінбейді? Біз мазақ болды. Өйткені өзіміздегі құндылықты өзіміз құртуға, қазақтан артық жау жоқ деген ол неге? Осы нәсілдік қарсылықты айтқан. Бұл жерде ұлттық емес, бұл жерде іштегі тұрған біздегі нәсілдік қарған. Ішімізге арамызға келген құзғында тура айтылған мінекей. Міне осындай жағдайда қазір біз өміріміз жүрген. Бұнан кейін енді бұны міндетті түрде Құдай түзейді. Біз түзелеміз. Бірақ бұл енді тағы осы қазір ел биліктің шешімімен біз қысқа мерзімде түзеуге болатын еді. Бұл тұмау енді 6 айға толық жалғасады. Егер де біз осымыз қоймайтын болсақ, тағы 1 жылға дейін біз осы немізден енді осы қиын қыстау жағдайынан шалмаймыз. 1 жылға дейін. Себебі оны біз қолдан жасап отырдық. Тұмауды қазір өз қолдан біз қарсы тұрдың орнына әлде де жалғастырып жатырмыз. Бұны егерден айтатын болса, әлде де біз арамыздан осыдан енді не пайда болады? Енді ол қазір айтылып болды, енді ел биліктің өзіне міне ауыз салады ажал. Отырған қазір ел биліктер бірінен соң бір кете болады. Сол генералдардың моласы, прокурорлардың моласы, соттардың моласы деп ешкім Құран оқымайтын, айналып өтетін молалар пайда болады. Егер де осыны біз доғармайтын болсақ. Құдай бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер деген, сол сана дегеннің өзі ол енді 7-ші тұрғыда деп былай не қылмын, 6 мен 7-ің арасында жалғаусы ғой орын. Сана дегенің осы 6 ақылдың мына 5 қуаттың орны сол сана болады да, сол адам ойлау қылған. Шестой чувство дейді ғой. Соны орыстар чистой чувство дейді. Ол 6-шы, яғни оны Өтебайдағы айтқан 5 қуат ақындар айтысып 6-шы орында алмасып отырады деген. 6-шы орын. Сана деген адамдағы тұрған орын, сол ойлау қабілеті орынды айтады. Сол ойлау қабілеті бар, балдар көп оянып жатыр. Bir жағынан, екінші жағынан енді, мысалы сенде сол наматтық белгі бар. Саған аян минус келткен. Сол сияқты енді сол сенің наматтық белгі бар, саған түскен ең аманат, сен қазір енді сол әйеліңді сынақ қылды, ол әйеліңде басқа нәсіл төмен болып келді, саған соны қосты, сен сынағың сол. Осындай көп енді біреулерінде керісінше еркегі төмен нәсіл, әйелінде наматтық белгі бар. Біз осылай енді бір-бірімізге қуат қосу арқылы наматтардың ұрпақты көдігі. Сенің ұрпақтарыңда намат қылуға болады. Оның бәрі не? Соның бәрі сөз арқылы. Яғни сол кезде сен көбірек осындай көркем сөз сөйлеу керек, оқыну керек, мына өрісіңді неғылу керек, сол арқылы сен әсер бересің, жалғайсың, аналар қуат қосасың. Bir уақыттарда ес алмасады. Мына ес алмасады, я адам алжиды, я болмаса, қартайған сайын мына естілік арта береді да. Осындай жағдайлар қазіргі орысша сөйлейтін, қазақ сөзін қадірлемейтіндердің бәрі, бұлардың бәрі төменгі нәсіл, бұлардың наматтық ізі де жоқ. Бұлар кейін алжып өлетіндер да. Егерден я болмаса кейін бұл не қалай алжып өтеді? Анау тұрған қазір орысша өзінің сөздік қорларын ертең олар жоғалып кетеді, қайтып бара алмайды. Жоғалып кетеді да, енді олар
меңгерді ғой сөздік қорды. Қаншама осы әлемнің бүкіл білім жинады, орысша неғылды да, ана сол ақпараттың бәрі жоғалып кеткен кезде, ол кәдіргі сол заманғы оны қазақтың ортасында бейімделмейді, қарасаң бір мәңгүртке айналып кетеді да. Міне біз осы заман келе жатыр қазір. Біз өзімізді осындайға алып келе жатырмыз, бірақ оны түсініп жатқан жоқ. Ес жоғалады, алып кетеді. Оны кезінде Ағылдың да басынан өткен. Ағыл сол осындай мөр салып жүрек ашуға келген кезде, соны кейін айтқан, ол орысша бітірген ғой бәрін. Мен орысшаны ұмытып қалдым деген кезде, бір аққу сенбепті да. Ол қалай адам орысшаны ұмытып қалады? Оны институт бітірсе, оның бәрі соны ақпарат тұтып, сөйтсе ол мединститут бітірген екен, дәрігер екен. Бір күн дейді, қотса дейді, бұны орыс келген, ордада ана айтайын десем, айтайын, орысша білмеймін дейді. Жылапты сосын ақырында, күйеуін шақырып айтып, сен түсіндірші маған деп. Шынында мен орысшаны ұмытып қалдым дейді да. Құдай алып тастайды екен, мен сонда түсіндім. Қазір біз қазақтар түсініп жатқан жоқпыз да. Біз қазір осы мына қазақтық нәсілді арттырып, әруақтар көбейген сайын, ертең әруақтар, ананың өзінің артында тұрған әруақтар, ананың орысша ақпараттың бәрін алып тастайды. Ол аяқ астынан мәңгүртке айналады. Сосын бұл да өзі қауіп. Екінші жағынан, қазір сен сияқты өзі ізденіп жүрген азаматтар, қалай да осы ақпарат түрде сөз майданына көбірек қатысу керек, мына сөзді көбейту керек, ақ сөйлеу керек. Ақты көбейткен сайын, ақ сөзді көбейткен сайын, сен өз балдарыңды, әйеліңді солай құтқарасың. Қазір енді амалың бар ғой, бірақ сенде сөзің аз әлі. Сондықтан сен өзің көбірек оқу керек, анан қайта-қайта айту керек, неғылу керек, өрісіңді ақ сөзбен күшейту керек. Барлық айналып келгенде, мына ұғыну қабілеті барлық осы сөзбен, қуатпен байланысты. Мінеке, қазір наматтық нәсілдің ең бірінші белгісі, сосын әрі қарай. Бұнды қазір айтады, біз бүкіл әлемнің бәрі үш тілменен ғалымды боламыз, білімді боламыз, латын тоны, осының бәрі әшейін нәрсе да. Егер де балаң сен наматтық нәсіл болатын болса, саған сен немісше, арабша, ағылшынша оқытудың қажет жоқ. Ол қажет болатын болса, оп-оңай өзі бас аяғы бір жеті, бір 2-3 күн ішінде өзі үйреніп алады да. Оп-оңай өйткені онда соған негізі тұрады, ойлау қабілеті тұрады. Ойлау қабілеті бар да, ой арқылы қабылданады. Ойлау қабілетінде қай нәрсені болсын тез меңгеріп алады да. Міне біз қазір осы әлемге осы психодан көрсетуіміз керек, осыған жетуіміз керек. Сондықтан енді арамыздағы ағайындар, арамыздағы осындай бізбен соғысып жатқандарға Алла тағала осы иман беріп тәубеге келсе екен дейміз да. Біз оларға жойылып кетсін, құрып кетсін деген ол болмайды да. Назарбаев өліп қалсын деген болмайды. Қайта Назарбаев сол ақсақал болып, қалай да өзінің қателігін түзеуге жәрдем берсе, онан артық ата жолына жәрдемші болмас еді қазір заманда. Біз қазір бейімделуіміз керек. Біз қазір бір-бірімізді қудалауымыз емес. Біз қалай да қазір осы қателіктерімізді бір-бірімізді түзетуді үйренуіміз керек. Қалай да біз көбірек қазақтың нәсілін наматқа айналдыруға осыған амал қылуымыз керек. Бұл жерде енді не тұр? Келесі тақырыпта не қылады? Бұл жерде қазір мынау ең бізге қауіпті сәуегейлік. Алланың елшісінің айтып кеткен сәуегейлікте сиқыр бар деп. Қазір біздің барлық көп сөздеріміз сиқыр тұр. Біз сол сиқырдан қалай тазарғанбыз? Біз сөз арқылы сиқырланған халықпыз. Міне, сол наматтық нәсілдің бір сөз арқылы біз қазір сөз арқылы сиқырланған. Ана алады да, сен әруаққа дейді, ана ширк қостың әруақы дейді, болды. Ана сиқыр сөз ғой, болды. Аллахым дейді, болды, сиқыр сөз. Анадан сон қалақ сәләм деп қояды да, болды. Ана ол сиқыр. Сосын айтты, қазір бүкіл масхабтың бәрі, ана дін молдалардың бәрі әуел арабша сиқырлап алады. Оны өзі түсініп тұрған жоқ. Сөйтеді заматында аударып береді. Арабтың тілінде сиқыр бар. Оны мен зерттеп көрдім. Признание суфиста деген 6 бөлімнен тұратын бір нені тыңдадым да. Сонда араб тілінен, мысалы, Фатиха аятының өзін 1-2 сөздің орнын ауыстырып алатын болса, анау сиқыр болып шығады екен да. Сиқыр болғанда оған тіптен оны оқып дем салса, ана етке оқытпайды екен. Етке оқытпайды, соны көрсетіп жатыр да. Соны дайындайтын араб елдерінде осындай күлдер шығыпты. Сондай дұғалар бар екен. Сонда не? Бәрі араб тілінен шығады. Сонда біздің араб тіліне қазір біз халықты оқыт, балдарымызды сондай бап, араб тілін жаттан осы сиқырға байлау. Бұл ақылды жоғалту. Бұны енді кейін түскен кезде кеш болады көп ата-аналарға. Балдарымызды біз арабты қалай осылай араб тіліне құмартып, сен Құранды арабша білсең ол керемет, осының бәрі сиқыр. Қазір бүкіл масхаб сиқырмен айналысады, тарихат сиқырмен айналысады. Бұның бәрі сиқырмен айналысады. Сосын оларда керемет бар. Сиқыр бар жерде жын бар. Жын бар жерде керемет бар. Ал ата жолында ғана қазір біздің ішімізде сиқыр бар. Ол неге жаңа айтып отқан ата жолы 3 түрлі ғылым мектебінен тұрады. Мінекей. Ол ғылым мектебі қазір біздің
осы шариғат, тарихат, мағрифат негізінде. Шариғат негіздеген қазір мейлі сен қай масхабты ал, мейлі қалай тәпсірдар, ол неге негізделеді? Құдайдың барлығына, Алладан қорқуға негізделеді. Алладан қорқуға. Сен Алланы қорқытады да, анау. Баршаң барлығы қорқыныш қой, өйтесің деп, өйтіп кетесің дейді да, соғасын енді Аллаға жақындауды, сен пәлен күні мынандай қылсаң, пәлен сауап болады, мұнан сен түген сауап болады дейді да, онан артық жоқ. Сол бір неге байлап қояды, теріс міне. Екінші, сол, ал екінші, мектептің екінші дәрежесі, ол Алланың барлығына, Құдайдың барына шүкірлік пен ғибрат арқылы құлшылық жасау дейді. Бұна екінші. Ғибрат арқылы. Яғни, сол ғибраттың өзі ол қауіпті. Ғибрат деген үлгі. Теріс нәрсені де ғибрат қылуға болады. Пәлен сөйтіпті деп. Дұрыс нәрсені де ғибрат қылуға. Сондықтан бұл жерде не болады? Құдайдың хабарына негізделу керек та. Құдай қалай айтып тұр? Соған біздің тарихатымыз, сол тарихтан хабар алуымыз керек. Жақсы жаман ажыратуымыз керек, ақ пен қараны мінекей. Сол ғибрат арқылы Аллаға құлшылық жасау. Яғни біздің бар ісіміз сол ғибратқа негізделу керек та. Атамыздан Абай Шәкәрімнен қалған үлгі, Яссауиден қалған үлгі, мәшһүр сондай үлгілерге біз әр халық өзінің үлгісіне байлану керек. Бұл екінші дәрежесі. Бұның да өзінің теріс жағы бар. Ғибраттың. Басқа неге шоқындырып жіберетін. Үшінші, ол махаббат арқылы. Енді ол махаббат арқылы дегеннің өзі, бұған әлі, мысалы, менің өзім жете қойған жоқпын да. Мен кереген жоқ, ол махаббат деген қайдан болады? Махаббат деген әрбір бұрған бүгінгі күнде, соның Алланың сен биліксін танып отырасың, бұның Құдайдың хикметін көріп отырасың. Хикметі яғни. Яғни кеше біздің осы Астана департаменті арқылы бізді қудалап осы деп жатқаннан, сендерде мысалы қорқыныш не болса, мен Құдайдан сұрадым, мен бұдан Алланың хикметін танып отырмын да. Қайта соған қуанып отырмын. Осылай соларды бір мәжбүрлеп, Алла осылар иманға келтіретін болды деп. Бұл жерде әрбір мысалы тұмаудың өзі қазақ деген бақ деген кез бәрі теріс айналып жатыр да. Сөйткен осымен тұмаудан Алланың хикметін танып отырмын да. Міне, Алланың хикметін тану ол соның махаббат дейді. Сен Алланың хикметін жаманнан да, жақсынан да сен Алланың хикметін таба алмасаң, тани алмасаң, онда сенде Аллада махаббат жоқ. Сен мына сосы, мына махаббат дегеннің өзі, қарап отырсаң, мына оның ең төмен үлгісі ана мен баланың арасында. Ана мен баласы. Ешқашанда ана баласы қандай жамандық жасаса да, анасы оны жамандыққа қимайды да, соның бәрінен бір жақсылық көріп отырады да, жақсы көріп отырады. Міне, сол бұл оның ғана үлкен бір жоғары дәрежесі. Мына үшінші дәрежесі, біз мектеп соған біз жетуіміз керек. Міне, қазіргі мынау біз екінші мектептің ғана несін іргетасын әлі қалап болмайтын екінші сыныбын. Үшіншіге мен өзім өте қойған жоқпын. Біз осы махаббат арқылы дегенге тек қазақ халқына ғана үйретіледі. Махаббат қазақта ғана тұр. Мінекей. Осыған енді біздің қазіргі айтып батын бұны жамандап жатыр дейді да, жамандап жатқан жоқ, мен масхаб сынап жүрмін, мен тарихат сынап жүрмін, оны жек көргенім емес. Ертең осында хабарлар келіп жатыр, бәрі айналып келгенде осы тұмау арқылы үлкен масқара ұшырайды. Ертең тарихатшылар да кете бастайды. Ертең осы оны пірі құтқара алмайды. Оны айналып келгенде Құдайдың өзі құтқарады. Құдайдың өзі деген Құдайдың сөзі мінекей. Ол деген аруақ деген әскері мінекей, сөз деген. Осы Құдайдың өзі құтқарады. Ертең мына көп қазіргі отқан ірі белгі түсті ғой, масқаттың қаншама нелер ауырып жатыр имамдар. Біз жалбарынып жатыр да олар, біз дұғаменен не жатырды. Ертең бұны тоқтамайтын болса қанша имамдар өмірден өтеді. Оған кім себепші болады? Осыған себепші ана отырған ел басшылар. Тоқаев мырза қазір осы кешегі азалы күн деп қазақтағы тұмауды өршітуге, бұның ана ажалдарды көбейтуге өз себепші болды. Оны арандатып отырған кімдер? Осы отырған жаңа тұрай жасырын отырып, кеңесші болып отырған, сырттан ақша жинап отқан, масондық жүйені жалғастырып отқан, ол да өзіміз ағайындарымыздан. Сондықтан сол ағайындар Алла тағала тәубе нәсіп етсін, иман берсін. Ең болмаса өз бастарын құтқаруға соған бір үлгірсеген дейміз. Болмаса, неміз өкінішке орай қазақ халық көбіміз жоғаламыз. Қазір біз тыңдап отырғандардың өзінде ертең біраз уақыттың талай кетеді. Бұл тоқталмайды енді, бұған ешқандай дәрі дәрмегің де, оған екпең де, бәрі де Құдайдың өзінен басқа шипа жоқ. Міне осыны түсінуіміз керек. Аман болайық.